Всем привет, қалайсыздар? Түннің ордасына балаларын бәрілің ұйықтатысып, сіздерге тойдан тобықтайды көрсен деп тұрмын. Базардан ештеңке таппадым, мені полотенце, анау-мына бергім келген жоқ, барлығы беріп жатқан сәл ерекше зат бергім келді. А бұл сұйықты мен Пиндодудан заказ бердім. Құдай қаласа, ертең тойға келген адамның барлығы осы подаркіден бір-бір штуктан алып кететін болады. Ерлерге және қыздарға бөлек-бөлек қылып алдым. Ішінде не бар деп ойлайсыздар? Жо-жоқ, конфет шоколад емес. Оған қарағанда пайдалырақ. Және ерекше ешкімде болмаған сыйлық. Та-дам! Осындай әдемі хлопок исі әдемі носкилар. Бір емес, екі емес, үш бірдей штук. Сыйлық деген енді керемет сыртының өзі кино ғой. Ал әрқайсының ішінде осындай открытка бар. Ал открыткаға мен өз қолыммен барлығына тілек жаздым. Жаздым болғанда жазып бастап бердім, сөйтіп екі қызды отырғызып қойдым сіңілдерімді. Мектепті менен кейін 4 жыл болсын, кейінірек бітіріндер, потеркларын нормалын шығар, сендер отырып жаза беріңдер, ал мен бургерімді жеп алайын деп. Ялмай қыздарымның қастарында әңгіме айтып отырдым. Сосын бургерін тауысып алған кейін қой құрсын кішкене ұят кіре бастады қарын тойғаннан кейін. Әкеңдер мен де көмектесейін деп апыр-топыр сөйлеп тұрып бітіріп тастадық. Негізі Пиндодудан алатын зат өте көп. Нөлден бастап үйреніп алсаңыздар, барлығы бар ол жақта. Осы заттардың барлығын Нұркаргодан заказ бердім. Нұркарго сіздерге бар жоқ 1000 теңгеге Пиндодуны нөлден бастап үйретеді. Оның ішінде каргоға код алу да бар. Қалай заказ беру керек, қалай возврат жасау керек, үйге керекті заттар, балаларға киімдер барлығын сол жақтан таба аласыздар. Нұркаргоның инстаграмын қойып кеттім, дайректіне жазсаңыздар толық ақпарат аласыздар.